айттым бәріне, айттым ғой. Мәжіліс және мәслихат сайлауына өзін өзі ұсынып, өте алмаған соң халық парламентін құрған белсенділердің 1 сәуірге жоспарлаған жиыны өтпей қалуы мүмкін. Залын берген қонақ үй айнып қалған. Бұлар алдымен келісті, мен предоплатаны төліп тастадым. Бәрі нормально болды, өткені 1 ретті өткізіп жатқан жоқпыз ғой. Бұрыннан былай біраз жиындарды өткізген біз. Бірақ аяқ астынан кеше ойбай осылай боп қалды, накладка болды, бұл дәл осы күні басқаларға уәде беріп қойдық деп айтты. Мен бәрін түсіндім ғой, енді бұйрық келгені енді анық қой. Белсенді қонақ үй әрекетінің артында билік тұр дейді, бірақ сөзіне дәлел келтірмейді. Ал Тяньшань қонақ үйі әкімшілігінен азаттық тілшісіне адам шықпады. Қоңырауға жауап берген менеджер былай дейді. Біз өкінішке орай ешқандай информация басқа адамдарға бере алмаймыз. Біз сізбен тікелей жұмыс жасаған жоқпыз. Не себепті отказ бергендеріңізді айта алмайсыздар ма? Жоқ. Ал қонақ үйдің әкімшілігімен сөйлесе аламыз ба? Өкінішке орай әкімшілікпен бұндай сұрақтар туралы сөйлесе алмайыз. Кіммен сөйлесе аламыз? Тек бізбен. Біз информацияны тек бізге тапсырыс берген адамдармен ғана талқылай аламыз. Тяньшань қонақ үйінің қожайындары ағайынды Аниатулла және Сағиатулла Сәрсеновтер. Аниатулла бұрын қаржы министрлігінде комитет басқарған. Сағиатулла Ақжол партиясының атынан 2012-16 жылдары мәжіліс депутаты болған. Екеуі экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевқа жақын кәсіпкер меценат Өмірзақ Сәрсеновтің ұлдары. Қазақстанда оппозициялық көзқарастағы топтар мен қоғам белсенділері мұндай оқиғаға жиі кезігеді және бұны биліктің ісі деп болжайды. Былтыр партия құратынын мәлімдеген саясаткер Болат Әбілевке де конференция өткізетін күні брондап қойған қонақ үй зал беруден бас тартқан. Тәуелсіз бақылаушылар қоғамдық бірлестігі де былтыр президент сайлауы қарсаңында келіскен қонақ үйдің жоспарлы жиынға бір күн қалғанда келісімді бұзғанын айтқан. Алайда Ақорда бұл мәлімдемелерге байланысты реакция білдірмеген.